Жауап Семей. Алыз, қымат көрермендер, мадамам жалғастырамыз. Дәл қазір Таңшолпан төріне әнші, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Асқар Мұқият келіп отыр. Ендеше, қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Сізге қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Төрледіңіз. Таңшолпанның төріне шақырамыз. Енді қымбат телекөрермен, қуанышты бөліссең көбейеді деген жақсы сөз бар ғой қазақта. Сондықтан да бірден қуанышпен бастайық. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері атануыңызбен өзіңізді құттықтап қояйық. Көңілге қалай? Әрине, енді бұл біріншіден Алланың берген дарыны. Осыны елеп ескеріп жатқан басшылыққа, жалпы халқымызға үлкен рахмет айтамыз. Дарынды ескеріп, дарын беріп жатқаныңыз. Солай десе де болатын болар енді. Енді бірден бір жақсы бір әмен бастасақ дейміз, студиямызды әдемі бір көңіл күймен әрлеп. Әрине, енді қонаққа де сұрайық. Таңертең ән айту кішкене қиындау ғой. Бірақ енді осы әр салада, әр қалада жүрген перзенттер бар. Анасын сағынып жүрген, анасының бір жылы сөзін естігісі келетін, естіп жүрген азаматтар бар, азаматшылар бар. Мен таңға көңіл күй болсын, таңға бір махаббат болсын деп анамызды бір еске алайық. Дарын иегері атанып жатқан Асқар Мұқият пен Мұқият біз толығырақ танысайықшы. Ұстазыңыз кім? Қай өңірдің тумасысыз? Жалпы өзімнің өскен ортам, білім алған ортам Алматы облысы, Талдықорған, жаңағы Алматы облысының орталығы. Оның қасында шағын ғана ауыл бар, Сырымбет деген. Сол жерде мектеп оқыдым, сол Талдықорғанда оқу бітірдім, одан кейін осы Астанаға келіп жоғарғы оқу орындарымызды бітіріп. Қазір осындамыз жұмыста. Қазақ концерт, мемлекеттік концерттік ұйымы деген сондай бір қара шаңырақ бар. Үлкен бір мекеме. Иә, сол жерде қызмет етеміз. Енді Талдықорған өңірінен сіз ән салу мектебіңіз сол Жетісу өңірінде. Енді қазақтың әр әнін жаңағы мектепке бөлгеніміз болмаса, былай бір домбырада ойналып, бір үнмен жететін дүние ғой. Сондықтан
Әр өңірдің әнін айтуға болады, бірақ енді негізі суын ішіп, жаңағы топырағын аунағаннан кейін Жетісудың ән өнері мектебі ол өзіме өзінше жақын. Ал негізгі өзімнің білім алған, маған сабақ берген ұстаздарым осы Арқа өңірінің әншілік мектебінен сабақ алдым көбінде. Бұл мектептердің әрқайсының өзіне тән айырмашылықтары бар, иә? Әрине, енді ерекшеліктері бар. Батысқа барып күйшімедім деме дейді. Арқаға келіп әншімін деме дейді. Сол сияқты әр өңірдің өзі мінез құлқына байланысты, ауа райына байланысты әндер де солай болып келетін болу керек. Енді шығармашылыққа мынау карантиндік кезеңдер қалай әсер етті? Және Абайдың 75 жылдығына байланысты осы орайда Көзімнің қарасы деген әнге сіз түсірген, қателеспесек, клип жайында айтып кетсек болады. Бейнебаян туралы. Енді бұл бейнебаянда осы көктем маусымында осы көктемде. Иә, Шымкент қаласына барып, бейленді мына Шымкент қаласы ТМД елдерінің мәдени астанасы болып жаңағы айтылып жатыр ғой. Солай болып жатыр. Сондықтан сол мерекеге байланысты жаңағы бір деректі фильм түскен, соның ішіне жаңағы мінекей экранда біз сәл үзінді. Сол оңтүстік Қазақстан өңірінің табиғаты, иә? Оңтүстік Қазақстан өңірінің Қасқасу деген жайлауы ғой. Қасқасу деген. Қандай керемет жер, иә. Сол осы мерекеге байланысты бұл негізі ашық алаңда өтетін үлкен концерттік жоспар болған. Оған жаңағы біздің елімізде карантинге байланысты, жалпы әлемде орналасқан карантинге байланысты бұл телевизиялық жоба болып өзгеріп, сонымен осылай шықты. Бұл енді менің жеке өзімнің жаңағы жоспарлап барған бір шығармашылық репертуарым деп айта алмаймын. Жаңағы организаторлардың ұсынысы бар, сонымен қосылып түскен. Бірақ енді ән айтып тұрған мен. Осындай шыққан бір сәтті жоба. Иә, өзіме қатты ұнады енді. Қателеспесек, жаңа Қасқасу деп жатырмыз. Бұл Қасқасу өзені, иә? Қасқасу өзені сол жерде. Қасқасу гүр-гүр тасып деп ана бір әннің сөздерінде келетіндей, иә? Иә, бұл енді қазақтың сөзі көп жерде қолданылады, бірақ енді атауы әртүрлі ғой. Енді карантин шығармашылыққа енді көрерменмен тікелей қатынас, жаңағы тікелей контакты болу жағынан сахнада отырған көрерменге сахнада тұрып ән айтқан бір бөлек, экранға экранның ар жағында көрерменге ән айтқан бір бөлек. Ол енді дегенмен сол өзіміздің ашық уақытқа, заманға жетпейді. Ал енді үйде отырып дайындаламыз. Дегенмен жаңағы онлайн концерт дегендер болған шығар, иә? Енді халықтың қошеметі ғой бізге керегі. Шабыты, қиқуы сондай. Енді онлайн жаңағы сұхбаттар болды, онлайн концерттер болды. Дегенмен сол түсініп тұрған боларсыз. Халық көрерменнің қошеметі керек. Әрине. Енді қазір біздің студиямызда Асқар Мұқияттың орындауында эстрадалық әнді де тыңдайтын боламыз, иә? Жалпы бұл екі ортаны байланыстыру деген нәрсені айтайықшы енді. Дәстүрлі әнді жүріп, эстрадалық бағыттан жазу. Енді естір құлаққа есті әнді жеткізу үшін кейде эстрадаға да жүгінуге тура келеді. Бірақ сауатты сондай бір өзінің талаптарына сәйкес келіп жатса, ол неге болмасқа деп ойлаймын да. Енді бұл жаңағы қазіргі енді біздің заманның келе жатқан ағысы бір жағынан жақсы, бір жағынан осы кейбір салаларға алып қарасақ алаңдаушылық тудыратын болып жатыр ғой. Соның ішінде біздің мәдениет саламызда жаңағы неше түрлі жанрлардың келуі, неше түрлі жаңағы бір адам санасына бір дұрыс бағыт-бағдар бермейтін, рухани бір дүние ала алмайтын, рухани сені аздыратын әндерді, музыкаларды естіп, енді іштей қынжыласың. Бірақ енді осы қазақ өнерінің қаймақтары, жаңа классикалық өнердің қаймақтары бар, аман болса, соларға үлкен-үлкен қолдау болса, ол өзі өз-өзімен жаңағы айтады ғой, кеме келсе қайық судан шығады деп.
жакты сондай үлкен ул өнөрдө жүргөн азаматтар аман болсун деп тилейбиз. Ал энди жанагы эстрадалык ән басында өзүмө де кичине эрсилүү көп көрүнгөндөй болуп жанагы бир сөздөр кайталана беретин болуп. Бирок анда мен берип карасак бул жерде жанагы кайталоо аркылуу халыктын кулагына сиңирүүгө болот экен көбүндө. Энди барлыгын айтпайм әрине. Сол сияқты қазіргі заманда талабы сол болып жатыр. Сөз қайталау арқылы халыққа сіңіру. Яғни өзіңіз айтқанда естемді жеткізу үшін эстраданы дәл осылай пайдаланып тұруымыз керек дейсіз. Иә. Енді сол әнде сол бір сөздері және қазақша деген сөздер қайталанады. Сіздер өздеріңіз естіп жатырсыздар. Бірақ енді сондай бір жаңағы Толқын Ахан деген ағамыздың өзі бір дәрігер кісі, жаңағы ақындық қыры бар. Сондай бір отырып шығарған әні. Сон бир отурушта өзү айтып отуруп, сонун унап. Сосын айтайын деп, әннин тақырыбын айта кетсек. Әннин тақырыбы, әннин жазган, сөзүн жазган сол Толқын Аханул деген агабыз. Ал әннин аты өзү қазақша. Әннин аты қазақша. Иә. Ән қазақша. Иә. Керемет, иә. Енді дәл санаулы минуттардан соң біздің студиямызда осы әнді тыңдайтын боламыз. Енді бір сұрақ қойып жіберсем, енді дәстүрлерімізден осы қолындағы домбырасына мен қызығушылық танытамын, иә. Бұл неден жасалған домбыра немесе бір сыйға тартқан домбыра ма деген секілді қысқа нұсқа айтып берсеңіз. Енді бұл жерде біздің домбырамыздың жалпы сыртқы көрінісіне жасалуы сәл бөлек секілді. Иә, бұл жаңағы шауып жасалған домбыра. Осы жерде біздің Телман Құжман деген ағамыз бар, дәстүрленші, өзі шевер. Сол кісінің қолынан шыққан домбыра. Енді арасында азынаулы өзімнің нем бар, жаңағы ұсынсым бар, импровизациям бар. Осылай-осылай жасап берсеңіз деген. Сол арқылы шыққан домбыра, бұл енді беті бұның әрине қарағай. Ал арт жағы жаңағы шыршаның түбірі дейді ғой. Содан жасалған қатты ағаштан жасалған. Бәрекелді, домбыраңыз күмбірлей берсін дейміз. Енді қымбатты телекөрермен, біздің студиямызда қонақта болған Асқар Мұқият. Ал біз дәл осы сәтте барша көрерменмен қоштассақ ертеңге дейін дейміз, иә? Әрине, әрине қоштасақ, дегенмен Асқар Мұқияттың әніне кезек береміз. Иә, бір әніне кезек береміз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар дейміз. Асқар Мұқияттың орындауында сахнаға өзіңіз шақырамыз. Әннің аты қазақша. Қазақша әнді орындайтын біздің Мұхит Мырза. Асқар Мұқият. Нәрестені бесік Бөлейікші қазақша жүргегінде өнеге Берейікші қазақша ұлымыздың қазағын Көрейікші қазақша қызымыздың бұрымын Өрейікші қазақша Бауырларды бауырға басайықшы қазақша Қазақ болып туған соң жасайықшы қазақша Біріміз бен біріміз тілдесейік қазақша Берекелік бірлікпен күн кешейік қазақша Ағайынды қадірлей білейікші қазақша ата баба салтымен жүрейікші қазақша тереңіне өмірді бойлайықшы қазақша туған елдің ертеңі ойлайықшы қазақша Бауырларды бауырға басайықшы қазақша Қазақ болып тұрған соң
жасайықшы қазақша. Бәріміз бен бәріміз тілдесей қазақша. Берекелік бірлікпе күнге шейік қазақша. Қазақша, біріміз бен біріміз тілдесей қазақша. Берекелік бірлікпе күнге шейік қазақша. Қазақ болып туған соң жасайықшы қазақша.